Классикалық музыка сіздің балаңызды ақылдырақ қылады деп ойлайсыз ба? Қорытынды жасауға асықпаңыз. Бұны растайтын дәлелдер жоқ. Балалары түнде ұйықтамағандықтан көптеген ата-аналар күйзеліс жағдайында өмір сүреді. Сіздің балаңыз түнде ұйықтау қалыпты жағдай екендігін әлі білмейді. 3-4 ай күте тұрыңыз, сосын балаңыз түнде ұйықтау әдетін үйренеді. Сіздің балаңыз алғаш рет қашан күлімдейтінін білгіңіз келе ме? Әдетте, бұл барлық балаларда 6 апталық кезінде болады. Сіз үшін бұл ғажайып уақыт. Балаңыз қалай өсіп келе жатқандығын қадағалау бұл шынымен керемет. Сіз ата-ана ретінде өз балаңыз үшін көп нәрсе істей аласыз. Қалай ата-ана болу қажет екендігі жайлы сіздің сұрақтарыңыз бар болса, мен оларға жауап беремін. Менің есімім профессор Фрэнк Оберклайд, және бұл менің ата-аналарға арналған жақын шеберлік сабағым.